таза. Сіздерге сәттілік тілеймін. Сіздерге арналған шағын тілегім бар. Келіп, қандай ойсаңыздар болады. Бір-бірлеп асықпай. Келіңіздер. Кел. Арналған тілегім. Сен біліктісің. Жақсы, келесіз. Дайындалғанбыз. Алғырсын қайырғанбыз. Колбаның ішінде не бар екен? Оны анықтау үшін біздер мына колбадағы сұрақтарға жауап беруіміз керек. Суға салсақ, ол көзден ғайып болады, ал құм қозғалып кетпейді. Неліктен? Қанттың ерігішті. Құм еруге қабілетті емес. Жақсы. Қол өтеп жауап береміз. Теңіз суы неге тұзды, ал жаңбыр суы тұщы болып келеді? Не себепті? Теңіз суының құрамында не бар? Тұз бар, иә? Сол себепті ол ащы болып келеді. Ал кейбір заттар мүлде ерімейді. Неге байланысты? Қасиетіне байланысты. Жақсы. Так, ендеше біз мына колбаның ішінде не бар екенін анықтап алайық. Колбаның ішінде біздің бүгінгі жаңа тақырыбымыз заттардың суда еруі, номер 5-ші зертханалық тәжірибе, заттардың ерігіштігін зерттеу. Оқушылар, осы тақырып бойынша оқу мақсаты қандай болуы мүмкін? Заттардың еру қасиетін зерттеу, заттардың еруіне әсер ететін факторларды. Жақсы, өте дұрыс. Ендеше назар аударайық. Біздің сабағымыздың оқу мақсаты заттардың судағы ерігіштігі бойынша жіктеу, ерітінділердің табиғаттағы және күнделікті өмірдегі маңызын түсіну. Оқу мақсатын ұмытпаймыз, иә? Сабақтың соңында оқу мақсатын орындадық па, жоқ па? Соған қайтып ораламыз. Так, видеороликқа назар аударайық. Бүгін біз заттардың суда қалай еретінін зерттейміз. Кейбір заттар суда мол ериді, ал кейбірі мүлде ерімейді. Су еріткіш, ал суда еріген заттармен бірге ерітінді түзеді. Ерітінділер тек зертханада емес, табиғатта да көп кездеседі. Ерітінділер табиғатта да күнделікті өмірде де маңызды. Химия біздің өмірімізде. Өмірде қолданамыз. Ясмин, ерітінділерді қайда қолданамыз? Киімдерді жуғанда, жақсы. Аяны. Шайға қан салғанда. Шайға қан салғанда. Өте дұрыс. Біздер күнделікті шай ішеміз. Шай ішкен кезде оған қан саламыз. Сол кезде бізде не пайда болады? Ерітінді пайда болады. Назира, ерітінділерді қайда қолданамыз? Өмірде. Тамаққа тұз қосқанда. Өте дұрыс. Тағы. Қоса бар ма? Қайда қолданамыз ерітінділерді? Мысалы, медицинада қайда қолданады ерітінділерді? Залалсыздандыру кезінде қолданылады, иә? Мысалы, хлорды суға езіп, тазалық жұмыстарын жүргізеді, иә? Сол кезде біздер ерітінділерді пайдаланамыз. Жақсы. Оқушылар топтық жұмыспен жұмыс жасаймыз. Яғни бірінші топ еритін және ерімейтін заттар, екінші топ еру жылдамдығына не әсер етеді, үшінші топ ерітіндінің тығыздығы денені. Really?
суда еріді. Еритін заттардан тапқа қайсы тезірек, қайсы нашар еді? Құм бізде ери ма? Құм ермейді. Шайдың түсі шығады, бірақ егер ол Бор ермейді, лайланады бор. Ысы суда шай жақсы ерейді, салқын суға қарағанда. Яғни судың температурасы неге әсер етеді? Заттың ерішіне әсер етеді. Жақсы молодцы жібересіңдер. Сіздер істедіңдер ма? Ал салқындан жүрмейді береді. Тақтаға назар аударамыз. Сіздерге платформамен тапсырма дайындап келдім. Яғни бұл жерде біздер жақсы еритін заттар, ерімейтін заттар, аз еритін заттар және еріштікке әсер ететін факторларды 4 топқа бөлеміз. Жақсы ма? Так, келе ғой. Бисат. Жақсы еритін заттар. Қан. Келесі. Кел, Қайыржан. Жақсы еритін заттар. Так, не. Жақсы. Так, кел. Айсезім. Жақсы. Енді ерімейтін заттарды қарастырайық. Кел, Аяна. Бензин. Жақсы. Кел, Назира. Жақсы. Жоқ толық тапсырманы орындап, бақылау нәтижесін нақты жазсаңыздар, салыстыру жасап, қорытындысын дұрыс түсіндіре алсаңыздар, бір-біріңізбен жұп құрып жұмыс жасай алсаңыздар, толық үш балдарыңызды қоясыздар. Жақсы ма? Егер мына пункттың біреуі орындалмай қалса, онда бір балға кемітесіздер. Жарайды ғой, иә? Назар аударайық. Қалғанымыз тыңдаймыз. Жұптық жұмыс. Тапсырмаларын оқиық, Қайжан. Қанты суда еруіне әсер етеді деп ойлайсың. Араластыру су температурасы уақыт. Су температурасының араласу. Су температурасы мен араластыру дейді. Қанттың суда еруіне әсер ететін жағдай дейді. Жақсы. Келісеміз. Келесі. Оқиық, Марал. Тыңдаймыз. Суда еру құбылысы қолданылатын екі жағдайда атанылар. Мысалы, шай, сорпа, дәрі. Шайға қант салғанда, сорпаға тұз салғанда, дәріні сумен араластыру. Жақсы. Келесі жеке жұмыс.
алсаңыздар, есептеу арқылы дұрыс қорытынды жасай алсаңыздар, жалпы 3 балды қоясыздар өздеріңізге. Иә, бағалы парағына. Так, енді Ернар оқи ғой. Адамның қай шай тәтті болды деп ойлайсың? Жылы судағы. Жылы судағы шай тәтті болды. Жақсы. Мен қойшы? Аян оқи ғой. Айдана таңертең шай дайындамақ болды. Ол бір стаканға суық су, екіншісіне жылы су құйып, екеуіне де бір қасық қант салды. Бірақ уақыттан кейін бір шай тәтті болып шықты. Себебін түсіндір. Себебі жылы суда шайдың дәмі мен түсі айқын көрінеді. Жақсы, дұрыс. Келесі үшінші есептеу. Оқи ғой, Айсезім. Есептеу элементі. Ыстық суда қант 1 минутта ерсе, суық суда қант 3 минутта ерсе, қай суда қант 2 минутқа тез ериді? Жауабы жылы суда 2 минутта ериді. Жылы суда 2 минутта ериді. Төртіншісін Ясмин оқи ғой. Айдана шайды тез дайындау үшін не істеу керек? Суды жылыту, шайды араластыру. Жақсы. Бесіншісі. Заттардың суда еруі неге байланысты, Муслим? Төмендегі сөйлем. Заттардың суда еруі белсенділікке байланысты. Белсенділікке байланысты. Жақсы. Айкөркем қосарын. Заттардың суда еруі неге байланысты? Суға, сосын қысымға байланысты. Қысымға. Тағы неге байланысты? Суда температурасына байланысты. Жарайсыздар. Қорытындылаймыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз не болды? Ерткіштік. Заттардың суда еруі. Заттардың судағы ерткіштігі бойынша жіктеу. Бойынша жіктеу, ерітінділердің табиғаттағы және күнделікті өмірдегі маңызын түсіну. Түсіндік пе? Атай аламыз ба, ергіштік неге байланысты екенін? Қандай факторлар әсер ететінін атай аламыз ба, ергіштікке? Жақсы. Ендеше онда өзімізді келіп бағалап қарап тапсырманы жазып аламыз. 142-ші бет кристалдарды өсіру. Қосымша тәжірибелік жұмысты үйден жасап келесіздер. Жақсы. Оқушылар бүгінгі сабақты қорытындылай келе, сіздерден кері байланыс алайын. Егер сабақты түсінсеңіздер, сабақ түсінікті. Сұрақтарыңыз болса, сұрағым бар. Түсінбедім десеңіздер, қызыл бағдаршамды басыңыздар.